Сәлем баршаңызға, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте дәмді тәтті десерттің рецептінен бөлесемін. Бұл түрік пахлавасы. Өте керемет шығады. Бұл рецептте құпияларымен бөлесемін. Сол себепті міндетті түрде видеоны аяғына дейін көріңіздер. Және каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Бұл ерекше қайталанбас дәм, бұл өте керемет десерт. Міндетті түрде жасап көріңіздер, кеңес беремін. Алдымен бізге қажетті бұл сүт, бір жұмыртқа, және жұмыртқаның сарысы, бір дана, одан кейін 50 миллилитр сұйық май, және аз ғана тұз, және бір қасық уксус қосамын. Барлығын жақсылап араластырамын. Келесіде біз ұн қосамыз. Ұннан менде 200 граммдық пиаладан 2,5 пиала кетті. 2,5 болмаса 3 пиала кетуі мүмкін. Қамырымызды илей берсек болады. Жалпы бұл қамыр фило қамыры болып табылады. Бұл гректің рецепті, грек пен түрік елі бір-біріне жақын болғандықтан екеуі бір-бірінің рецептерімен алмасқанға ұқсайды. Бұл қамыр өте керемет жұмсақ және қолға жабыспайды. Бұндай қамырдан әр түрлі пирогтар, торттар, жаңағы кез келген қаласаңыз бәліштер пісіруге болады. Мінекей осы қамырымды мен 5 бөлікке бөлемін. Пахлаваның кез келген түрін жасауға болады осы қамырдан. Бірдей болу керек барлығы. Және бұл қамырымызды енді біз 1 сағатқа қойып қоямыз. Қамыр 1 сағат тұра тұрғанша, мен енді сироптарын дайындаймын, және де сироптарға бізге қажет болады. 3 стакан су, салқын су, әр стакан 200 миллилитрдан, және де 2,5 болмаса тағы да 3 пиала қант қоссаңыз болады. Менде 2,5 аз ғана қостым. Жалпы 3 өте көп болып кетуі мүмкін. Және де бір жарты лимонды қатты осылай сығамыз, ішіндегі суын барлығын шығарамын. Және өзінде осы ыдысқа салып жібереміз. Және де газда 20 минут қайнатамыз. Келесі бір ыдысқа 150 грамм сары майды ерітемін. Және осындай бетіндегі шыққан ақ заттарды біз сүзгіштен сүзіп алуымыз қажет. Сонда біздің еріген сары майымыз өте әдемі көрінеді, және бетіне жаққанда осындай дақтар қалмайтын болады. Мінекі осындай сұйық болу қажет. Бір сағаттан кейін міне біздің қамырымыз. Бізге кукурузны крахмал қажет болады жабыспау үшін. Аз мөлшерде қолданған дұрыс, қатты көп қолданбаңыз. Жалпы кукурузны крахмалдың ешқандай да зияны жоқ. Ал енді қамырымызды жая берсек болады. Міндетті қалып қалған заң жоқ, төрт бұрышты болмаса дөңгелектеп жаю деген, қалағаныңызша жая берсеңіз болады. Ең бастысы өте жұқа қамыр шығу қажет. Бұл өте жіңішке жұқа нәзік қамыр болғандықтан абайлап жұмыс жасау қажет. Мінекей жұқалығы осындай, егер де дәптер болмаса журналды алып көрсетсеңіз, ішінде суреттері көрініп, және әріптері оқылу қажет. Және бұл қамырды қолмен де созуға болады. Көріп тұрғандай өте жұқа шықты. Енді былай жинаймыз. Келесіменде грек орехтарынан 200 грамм, оған бір жұмыртқаның ағуызын қосамын да араластырамын. Себебі бұл грек орехтерін қосатын жына қоятын болсақ, өгітіліп кетпеу үшін осылай дөңгелектеп жабыстырып қойып шығамын.
На қамырды көріп тұрғанда екі жағын босатып қою қажет. Жеті дөңгелек грек орехін қойдым. Енді осылардың бетін жауып шығамын. Міне, былай жауып шығу қажет. Ақырын ғана жабыстырып қойыңыз. Және келесі бетін. Енді дәл ортасынан осылай кесіп шығамын. Тура ортасынан кескен дұрыс. Және де мінекей былай қолмен жабыстыру керек. Және кері аударған кезде осындай өте әдемі пахлава шығады. Барлық қамырды, барлық пахлаваны осылай жасап шығамыз. Ыдысының астын майлап қойдым. Ол уақытқа дейін духовка қызып тұр. Кез келген ретте қоя берсеңіз болады. Және пахлаваны бағана еріткен сары майымызбен бетін жағып шығамыз. Аямай жақсаңыз болады. 180 градуста ровно 50 минут пісті. Енді біздің сиропымыз ыстық, міндетті түрде ыстық сироп құю қажет. Сиропты құямыз. Толығымен де бетіне бетіп осылай жағып құйып шығу қажет. Одан кейін сиропыңыз бетінен асып тұрса, ештеңе етпейді. Бұл 4-5 сағаттың ішінде пахлава сироптың барлығын сіңіріп алады. Міне көріп тұрғандай, ішінде тіпті ешқандай да сироп қалмаған. Аз ғана көрініп тұр. Бетіне осындай фисташки сеуіп шығамыз. Мінекей пахлавамыз дайын, бұл өте керемет дәм қайталанбасты. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Менімен болғандарыңыз үшін рахмет, келесі кездескенше, сау болыңыздар.